өнерден көші Екұрат Үстеліп қолымызда сұрақына көрі шақыруға ұрсат етіңіздер. Қазақтың тарихын, қазақтың тарихын ойтып отырсыз. Ағасы
шеберкенде тілек айтады, менің жасыма кел дейді, менің жүрімдігімді көр де, өмірі мен өмір болсын дейді. Аллай хан болды, Аллай хан. Ханнан кеп алып. Иә. Дұрыс па? Дұрыс. Мына жолға қатып деген қарау. Сол берген подарықтың біреуі. Олар болады. Өзі қадірін істі. Мына сенің жаның байтерек болсын. Мына сенің шаңырағың. Мынау сенің домбыраң әр уақытта сайрап, халықтың күйін осылай көтеріп тұр. Қасындағы адамдарды айттым маған. Бірінші қарағым, үлкен кісілердің алдында сөйлегенде микрофон кішкене жақындатып қой. Өйткені 80-нің үстіне шыққаннан кейін кейбір мәселелерді естімей қалады. Сонда микрофон жақсы, тәртіп жақтарса өте жақсы болады. Екінші, Нұрқиса ағамызды кім сыйламайды? Жарықтық түйелін ағанда, жауығы жыбырлап, жыңдарын отыратын еді. Мына сенің бүгін айтқан жауды жырларын кейбіреулері жындандырмады жақсы көрді. Біздің қазақ қымыз ішіп отыр, қымыздың тағылым ішіп отыр, құйрық ішіп отыр, артай, жол бар, халықтар өте жақсы болады. Дұрыс. Үш жылдан кейін жеңістің 75 жылдығы болады. Райымбек Қабанбай бәрін көтереміз, айналайын. Сол 75 жылдық жеңістке Бауыржан мен Талғаттың әлемінің мен жүптің пивасының солардың ерлігі туралы өлең жаттап, әсіптен жастарға жеткіз деген тілегін айтамын. Әршіңіз сонау келіп қазақстан болғанда тұңғыш кеңестерге қазақша бата берген тұңғыш қазақ деген атқа ие болған. Олай бүгін біз үлкен жүршіменен кездестік. Әбіш Әтілекұлы Қалқан өнерін көрге баса берсін. Мына ата бабамыздың ескі ұмытылған жырларын, жырауларын біздің мына жастарымызға жеткізуде сіңірген еңбегін жетерлік сияқты. Өнер көрге басып, мінекей бүгін ардагерлер кеңесінің қалалық президиумының атынан Кәкен мінекеміз ұсынған екен, мінекей табыс етілді. Бұдан да былай халқыңа өнер көрге басып, әр уақытта осындай жыраулар менен жастарымызды жетелеп жеткізет деген сенімдеміз. Денің сау, бақытты бол, әр уақытта қуанышта. Құрметті аталар, апалар, ағалар, інілер, бауырлар, мына әбіш бауырымызды арқалап жүргі өте ауыр. Сол кезде біздің өнер әлемінде өздеріңіз білесіздер, радиодан, телевизордан болсын, даңғаза, батыстың айқай шуынан басқа ештеңе көрінбей бара жатыр. Қарап отырсаңыздар, бірінен бір асып түсіп жатыр. Не көп әнші көп, не көп басқа да биші көп дегендей. Ол енді әннің есілі бар, есейі бермейді. Қазіргі есе әндер көбейіп кетті. Енді ол әнім солай тұрсын күйлеріміздің өзіне телевизордың дамыра деп басып өте сирек беретін болды. Ал жыр десек, жыр өнер десек, бұл өнер ұмытып бара жатыр қазір есімін айтқанда. Құрметті халайық,
Ал енді жылап алыңыз, бар деп қана олар жаңағы жазып алып, кассеттер түрінде болмаса радиодан жазып алып күнде беріп жатыр. Ал мынандай сахнаға шығып, тірі дауыспен дейін жаңағы жабы дауыспен айтып, оншақты термені жатқа айтқанын бізде саусақпен санап дейміздер жоқ дейміз ба? Осы әбіштеңмен басқа ешкім байқамай жүр шыны керек. Қол соқпай. Жауап өнер, бұл арқалап жүріп, бұл алдына түскен біздің жақ профессионал, әншілеріміз бар, консерватор оқытып жатыр, астана оқытып жатыр. Ішінде жауап өнер факультетте адам деген бізді жойып кеткен. Оның ішінде өнер адам емес, жаңағыдай басқа салада жүрген әбіш бауырымыздың осыны алып жүруі әбіштің бір ұлттық намысы қамына егемендік алғаннан кейін өткеніміз тілді өшкеніміз жанғаннан кейін тарихымызды жаңадан үйреніп кімнің кім екенін біліп жатқаннан кейін әбіштің мына алған жұмысы бұл енді бәрімізге қуанарлық нәрсе. Сондықтан мен айтам енді мына бұл өнер ары қарай жалғасын табу керек. Бұл өнерді жаңағы жалғыз қарлығаштың қанатымен су сепкенде әбіш бауырымыз жан жаққа таратып жатыр екен, аз жұмыс деген жоқ. Мен бірталайдан білемін, ақылымды айтып отырамын әбішке. Құдайға шүкір, мінекей жақсы келе жатыр, өзінің мақамы бар, өзінің жаңағыдай ұлттық дауысы бар, қазақи дауысы бар. Иә, халықты тартып алатын жаңағы киім ағамыз айтты ғой, киім ағамыз жаңағы любой хирургтан любой жаушыдан артық сөйледі деп ойлаймын. Жаңағы қолшын қосайық шығарды аға сізге рахмет. Осындай үлкен мен күткен жоқпын, шыны керек. Мынандай сөйлейді деп сізге көп рахмет. 80-90-да жүзде сіздің жүзіңіз ойлап осындай сөйлеп тұрмысқа алатын адам нәрсе сізге. Бір шапан сені қолады онда. Әбіш айтқан баталарымыз қалып болсын. Енді әбішімді мен айтам, мен енді қанатым қалмасын. Осы жолды жалғастырған екенсің, осы жолды таңдаған екенсің. Иә, жаңағы енді ешкім жаңағы сұрауды бастамаса бастамасын. Біреулер қызығып ертең өздері ақ келеді, өзің бірінші болып мынадай сахнаға шығып бүткіл дүние жүзіне барып осылай қазақты танымай қазақтың жырын жыр дәстүрін жалғастыра бер. Бұл жыр дәстүрдің ішінде бұл қазақтың жаңағы әрбір батырлар туралы ақындар туралы дүниелердің бәрінде жатқан өсиет міне бұрын айтылмаған, бұрын білмегенсіне 90-шы жылы Түркияға барғанда мағжан жұмабаевты кім екенін білмедім 90-шы жылы. Қараңыздар, бізді қалай жалғыз қалған бәрі қазір бүкілше саршуашынауы райымбек жаңағы қаншама бізді ұмытылып кеткен әлі қалыптап белгісіз керемет жырларымызды тоғыза береді. Соның бәрі жаңағы жаңа рухани жаңғыру деген бір шеті осында жатыр. Осы жаңағы киім ағамыз айтқан тілектерін бауыржанымыздың басқа үлкен үлкен ұлы тұлғалы талғат ағаларымызға қыздарымыз бар біздің, сол туралы келесіде ақындарға жазып өзің орнында сахнаға шықсаң нұр үстінде не болады? Қанатың қалмасын, әрқашанда осындай қалыпты сол түрде қалмайжеқалсырған жүрімдей тұяғынан шағыстырған әбіш сыршы жасасын әрі қарай, бірақ күнде прокурор қорғасын әлдегі жыр тірлігі ауыстырған.